Сәлем, привет, хеллоу, эфирде Теңге Мания Next. Кейде адамдар күтпеген жерден оңай олжаға кенелдік деп ойлайды. Тез әрі қомақты ақша табу үшін қара терге түсіп, басты ауыртудың да қажеті жоқ. Осындай ғажайып мүмкіндіктердің барына сеніп, сонымен қоймай, туған туыстарына айтып, оларды да көндіріп, соңынан өзі де, өзгені де тақырға отырғызады. Ондай адамдар көп. Сонда бейбақтардың күйін кешпеу үшін не істеу керек? Оны бүгінгі хабарымыздан білесіздер. Сонымен шығарылымның тақырыбы қаржылық пирамидалар. Процесске қосылды. Қаржылық жетістікке қаржы білім арқылы ұмтылайық. Теңге Мания Next жастар квесті. Жүргізуші тапсырмасы бойынша өзара екі команда сайысқа түседі. Олардың жеке көліктері, жеке бағыттары бар. Мақсат тапсырманың дұрыс шешімін тауып, ойын сейфінің қаржылық кодын табу. Бірінші болып сейфті ашып, алтын теңгені алған топ жеңіске жетеді. Ойынға қатысушылардың дайын екенін көріп отырмыз. Теңге мандарға жалын сәлем. Сәлем! Теңге бай тобы. Алға теңге, алға бас. Теңге бай тобы жаңылмас. Барымызды салайық, бас жүлдені алайық. Ақша стар тобы. Біз команда ақша стар. Ақша стар, мани стар. Стимулмен жарасқан. Ал енді назар аударыңыздар командаларға берілетін тапсырма. Қаржылық пирамидалар тақырыбын қарапайым әрі креативті ашу. Миссияны орындау мүмкін бе жоқ па? Оны бірге тамашалаймыз. Құрметті теңгемандар, межеленген орынға жеткенше қаржылық пирамидалардың құрығына түсіп қалмау туралы қолда бар ақпараттарды жақсылап біліп алыңыздар. Квесті өткізу туралы көмек сөз электронды девайстарыңызға жіберіледі. Пирамида өзім түсінуімше, анадайда бастаған адам байыт, а соңында қалғандар ұтылып қалады. Қаржылық пирамида, ол менімше бір алаяқты жолмен, жеңіл жолмен ақша табу деп ойлаймын. Қаржылық пирамидаға кіру және ақша салу ерікті түрде болады. Әдетте онда құқықтық қызмет көрсету және салынған қаражатты қайтару кепілдігі болмайды. Айта кету керек, Қазақстан Республикасы аумағында халықтан ақша тартумен тек екінші деңгейдегі банктер, сондай-ақ уәкілетті мемлекеттік органдар берген лицензиясы негізінде Қазпошта айналыса алады. Осылайша жеке тұлғалардан депозиттер қабылдау жөніндегі операциялар банк операцияларына жатады және міндетті лицензиялауға тиіс. Қазақстан Республикасының лицензиялауға қатысты заңнамасын бұзу Қазақстан Республикасының заңдарымен белгіленген жауапкершілікке әкеп соғады. Егер ұлттық банктің қызметі не қаржы қызметтерінің тұтынушыларының құқығын қорғау жөнінде сұрақтарыңыз болса, ұялы телефоныңызға НБК онлайн қосымшасын жүктеп, кез келген сұрағыңызды қоя аласыз. НБК онлайн қосымшасын iOS және Android құрылғыларында пайдалануға болады. Квесттің бірінші кезеңі – ағартушылық миссиясы. Командалар кез келген қатардағы қазақстандыққа барынша көрнекі, креативті және ақпаратты тұсаукесер өткізулері керек. Ол үшін қатысушыларға мақсаттарын жеңілдететін реквизиттері бар. Орындалған тапсырма жүргізушіге тексеруге жіберіледі. Достар, хабарлама келіпті. Хабарлама. Құрметті теңгемандар, қазір бойларыңыздағы бар зияткерлік мүмкіндіктеріңізді пайдаланып, қаржылық пирамида құрығына түсіп қалмаудың жолдарын айқындап, кез келген жүргіншіге үйретесіздер. Ал мен тапсырманың қалай орындалғанын тексерем. Тестер келді, оқып өтейін. Біріншісі, қаржылық пирамида деген не? Алданған салымшыға айналмаудың жеті ережесі. Қазір енді біз менеджерден, яғни спикерден біліп аламыз. Сұрап алайық. Енді көп уақыт жоғалтпайық, бара берейік, өз локациямызға келдік. Баршаларыңызға қайырлы күн. Есімім Досбол, Халық банк өкілі болам. Егер де қандай да бір сауалдарыңыз болатын болса, мархабат, тек қуана-қуана кеңес беруге дайынмын. Саламатсыз ба, біз Теңге Мания Next бағдарламасынан Теңгебай Ақшастар командасы. Сізден сұрақтарымызға жауап алсақ деп едік, әрине рұқсатыңыз. Әлбетте, сұрақтарыңыз болса қойыңыздар. Алғашқы сұрағымыз, қаржылық пирамида дегеніміз не? Қаржылық пирамида дегенімізді бір сөзбен айтатын болсақ, бұл өзге мекемелер сияқты, ол да бір ұйым. Бірақ басқа мекемемен айырмашылығы олар заңсыз әрекет жасайды деп айтсақ болады. Қаржылық ұйымдар ол бір ғана ұйым емес, олардың түрлері бірнеше деп айтсақ болады, тіпті мыңдаған деп айтсақ та болады.
олардың жалпы әрқайсының өзінің құрылымы, олардың атқаратын қызметтері, ұсынатын қызметтері, олардың жалпы халықты, адамдарды, салымшыларды өздеріне шақыру тәсілдері әрқайсынікі әртүрлі болады. Бір-біріне мүлдем ұқсамайды деп айтсақ болады. Коммерциялық банктерде қалымды, салымды, жалпы депозит шоттарды ашу үшін ұлттық банктен міндетті түрде лицензия алу керек. Лицензия дегеніміз бұл жаңағындай салымды ашу үшін рұқсат қағаз. Ал қаржылық пирамидаларда көп жағдайда бұл лицензия болмағандықтан олардың іс-әрекеті заңсыз болып табылады. Екінші сұрағымыз, алданған салымшыға айналмаудың 7 ережесін айтып өтсеңіз. Егер де алдағы уақытта сіздердің бір достарыңыз, таныстарыңыз, жақындарыңыз қандай да бір ұйымға шақыратын болса, онда бағана жоғарыда айтып өткендей, бірінші кезекте салым қабылдауға олардың лицензиясы жалпы рұқсат қағазы бар ма? Ең бірінші кезекте осыған мән беру керек. Одан кейін өздеріңіздің қаражаттарыңызды, жалпы ақша қаражатыңызды, қандай да бір құнды дүние мүліктеріңізді жақсы танымайтын таныс емес компанияға тек қана сөзге, жалпы сөз ретінде берген уәдеге келісіп, жалпы қалдырмағандарыңыз дұрыс болып табылады. Салым бойынша салымды салғаннан кейін олар міндетті түрде қайтарым сомасы деп айтамыз, жылдық пайыздық сияқты мөлшерлемесі оларда жоғары болады. Сол қандай да бір ұйымға өзіңіз қатысушысы болып, салымшы болып кіргеннен кейін ұйым сізге міндетті де бір ұсыныс білдіреді. Бұл ұсыныс өзіңізбен бірге қосымша тағы бір адамды алып келетін болсаңыз, онда сізге сыйақы түрінде қандай да бір бонустар беріледі деген сөз. Одан кейін міндетті түрде компанияның басшылары туралы ақпарат сұраңыздар. Сонымен біз толыққанды жауап алдық деген ойдамыз. Сізге көп-көп рахмет айтамыз. Алдағы уақытта сізге сәттілік тілейміз. Ал біз енді өзіміздің уақытымызды жоғалтпайық, әрмен қарай жақсы. Саламатсыздар ма? Біз Тенгемания Next бағдарламасында ойнап жатқан Теңгебай тобымыз. Бүгінгі біздің ойымыздың тақырыбы қаржылық пирамида. Алло, саламатсыз ба, Тахир Мырза. Бұл Ақшасар командасы. Біз керекті адамды таптық. Сұрақтарыңызды қоя берсеңіз болады. Қайырлы күн, менің есімім Тахир Султан. Ассаламу алейкум. Уалейкум ассалам. Бірінші сұрақ. Қаржылық пирамида деген не? Қаржылық пирамида дегеніміз ол оңай жолмен заңсыз ақша табу жолдарын айтуға болады. Алаяқтық жолмен ұйымдасқан топтарды айтуға болады. Бұл енді негізі қаржылық өзі заңсыз келіп ұйымдасқан топқа жататын сияқты ғой өзі. Бәрекелді. Келесі сұрақ. Халықтан ақша тарту үшін ұйымда не болу керек? Қазақстан Республикасының өзінің лицензиясы болу керек. Ұлттық банктен беріледі. Қазақстан Республикасының ұлттық банкінің лицензиясы болу керек. Ендеше тағы да бір сұрақ. Сізге ақша салу ұсынылғанда қандай мәселе алаңдату керек? Жоғары әлі жылдам ақша табу. Рахмет, сіз менің сұрақтарыма толықтай жауап бердіңіз. Топқа 26 деген сан беріледі. 26. Бұлардың енді міндетті түрде юридический адрестерін білуіміз керек негізінде. Бастығының кім екенін білуіміз керек ақша салу егер жағдайда болатын болсақ. Рахмет. Сіз менің сұрақтарыма өкінішке орай толығымен жауап бере алмадыңыз. Сондықтан да топқа сан берілмейді. Толықтай жауап бере алмадым деп. Бірінші кезеңде ақшастар тобы сейф код сандарына қол жеткізді. Ал Теңгебай жауаптары толық болмағасын ұпай сандарын жүргізуші берген жоқ. Бейне тұсаукесер. Бұл екінші квест. Мұнда командалар берілген тақырып бойынша пайдалы бейне түсірулері керек. Командалардың бейне түсірулері тақырыптың қамтылуына және ақпараттың толықтығына қарай бағаланады. Сапалы әрі ерекше бейне жауап жіберген топ код санын алады. Естеріңізге сала кетейік, командалар қаржылық пирамидалар тақырыбын қарапайым әрі креативті ашу керек болатын. Бұл тапсырманың бірінші кезеңін сайыскерлер шама шарқынша орындап шықты. Енді ерекше шешім қабылдаудың сәті келді. Құрметті тыңдармандар, назар аударыңыздар. Соңғы тапсырма. Қаржылық пирамиданы қалай анықтауға болады және оған қатысудың қауіп қандай деген мәселе бойынша бейне мануал түсіріңіздер. Нағыз пайдалы бейне болсын. Тестер келді, оқып өтейін. Қаржылық пирамиданың 10 белгісі. Оған қатысудың қауіптері. Онда кеттік, достар. Уақыт жоғалтпай кетейік. Қаржылық пирамидасының 10 негізгі ережелері бар, қауіпі белгілері бар. Біріншісі ол ауызша айтқан сөздерге сенбеу.
Екіншісі сол жаңағы екінші деңгейлік салымдарының лицензиясын сұрау. Үшіншісі ол кісілер ұйымдасқан топ басшыларының құпиясын айтын болады. Төртіншісі, яғни олар сыйақы, бонустар беріп, сіздерді мерекелерге арнайы шақырады. Және кейінгі жаңағы зарплатары жоғары пайыздық болады. Оны бірден күдікті деп алсақ болады. Кейіннен, мысалы, жаңағы айтып кеткендей, артынан тек қана өзіңіз емес, артынан адамдарды шақыру керек болады. Бірнеше топтық ұйымдасқан топ болғаннан кейін. Кейін, мысалы, тіркеу нөмірлері жоқ болады оны арнайы. Және қолма-қол немесе интернет ақшаны қолма-қол немесе интернетпен алады, банктерден алмайды. Бұның қауіптері ең бірінші, сіз уақытыңызды жоғалтасыз, ақшаңызды жоғалтасыз, және де өзіңізге ғана зиян келтіріп қана қоймай, қоғамдағы адамдарды да кесіріңіз тиеді. Қаржы пирамидасының белгілері бірінші, олардың жылдық табысы 20%-дан жоғары болады, жылдық көрсеткіш. Екіншіден, бүгін бірі сізге айтса, сіз келесі адамға айтыңыз, ол адамға айтсын деп, әр адам алып келсеңіз, сізге бонустар, сыйлықтар береміз деп алдайды. Үшіншіден, салым сомасы өте жоғары болып келеді. Мысалға көрсеткен мына жерде. Төртіншіден, яғни сіз үнемі салым салып тұру керексіз. Бір салым салып, сіз онымен шектеліп қоя алмайсыз. Және бесінші, оның тауарлары өте қымбат. Алтыншы пункт, мүлде ондай тауарлар болмауы мүмкін. Бірақ та біз сол тауарларды сатып, кәдімгідей содан табыс көріп жүреміз. Жетіншіден, табыс махинациясы. Яғни біз кәдімгідей қиындатып жүреді, біз осы айда осыншама аламыз. Адам тартсақ, одан кейін осындай табыс болады. Бұл жерде күрделі болып кетеді. Сегізіншіден, 100% табыс кепілі. Яғни еш нәрседе қарамастан біз 100% табыс кепілдігін күтіп тұрамыз. Тоғызыншысы, салым сомасы қайтарылмайды. Хабарлама келді. 59 саны. Жарайсыңдар! Достар, хабарлама келді. 59 саны! Достар, аналар! Құрметті қатысушылар, Теңгемания Эксквесті өз мәресіне жетті. Сіздердің қолдарыңызда қажеттің бәрі бар. Сейфке барып, код санын теріп көрсеңіздер болады. Сейфті бірінші болып ашқан топ, мынандай алтын теңгеге ие болады. Асығыңыздар. Екінші кезеңге қос топта берілген тапсырманы жақсы орындап, сейф кодының сандарына қол жеткізді. Теңгебай тобында екі мүмкіндік бар. Онда базаға кеттік. Жүргізуші кеттік. Достар, межеленген жерге кеттік. Енші ертерек барып сейфті ашайық. Кеттіңдер. Достар, межеленген жерге жеттік. Құртын деп сөйлейік, қызық болсын. Мен екі наласайын. Сен алты наласайын. Сен бесті. Және тоғыз. Сұлыша. Та-та-та-там, та-та-та-там, та-та-та-там. Жеңіс құтты болсын. Сонымен ақша стар тобы жеңіске жетті. Алтын теңгеге ие болды. Ал 3 алтын теңге жинаған топ оның орнына 1 алтын құймасын алады. Теңгеман Яникс-ті ойының маусымында осындай көп алтын құймаға қол жеткізген команда Теңгеман чемпионы атанып, кубыққа ие болады. Сондай-ақ Қазақстан ұлттық банкі жеңімпаздарға арнайы дайындаған сыйлығы бар. Жүрегіңізден ерекше орын алған топқа онлайн түрде дауыс беріңіз. Маусым соңында сіздердің дауыстарыңыз есептелетін болады. Қорытындысын жіберіп алмаңыздар. Сонымен біз бүгін қаржылық пирамидаға қатысты мәселенің ара жігін ажыратып алдық. Нақтырақ айтсақ, қаржы пирамидасының белгілері уәкілетті мемлекеттік органның, Қазақстан Республикасы ұлттық банкінің, депозиттер қабылдауға лицензиясының болмауы, ұйымның белгілі бір қызмет түрінің, жарғысының, мемлекеттік тіркеуінің болмауы, ұйымның қаржылық жай-күйі туралы қандай да бір ақпараттың болмауы, салымның сақталуына кепілдіктің болмауы, салынған қаражаттың негізсіз жоғары кіріс беретін уәде ету, әрбір тартылған жаңа қатысушыға бонустар төлеуге уәде беру, міндетті кіру жарнасы. Егер сіз ақшаңызды сеніп тапсырайын деп отырған ұйымнан осындай бірнеше белгілер байқалса, ойланыңыз, сізді қаржылық пирамидаға тартып жатқан болар. Адал жолмен ақша тауып, заңды жолмен инвестиция салсаңыз, еш уақытта тақырға отырмайсыз. Бұл Теңгемания Next ең сауатты қаржылық бағдарламасы. Ойын барысымен экранда көрсетілген әлеуметтік желі сілтемесіне кіріп, таныса аласыздар. Тағы бір мәлімет. Қазақстанда ең жоғары сынамды алтын құймалар сатылады. Еліміздің коммерциялық банктерінен сұраңыздар. Сатып алыңыздар.
Ұмытпаңыздар, қаржы туралы біліммен сауатты салым, болашаққа нық сенімді болуға көмектеседі. Бар болайық, бай болайық.